Кесуін ұрсып па? Шошты ғой адамды. Кесетсеңіздерші. Қалыш келдік. Күнжігіт мұрза, қайдан жүрсіз? Жұмыс шаруа. Кабинетінің кілтін беріңізші маған. Өткізіп бердіңіз? Жоқ сияқты ғой. Өткізген? Орын ауыстырып алдым ба? Болмаса беріңізші өзім қарай. Аға, түннің жарымында ерігіп жүрген ешкім жоқ. Барлығы жұмыс. Сенбесеңіз өзіңіз беріңіз сонда. Жарайды, өзің қарап тауып ал. Жалғыз келдіңіз бе? Иә. Тез кіріп шығыңыз. Жақсы. Қалайсыз аға? Жақсы. Мен курьермін. Тапсырыс алып келдім. Компания жабық. Ешкім тапсырыс бермеді. Қызық. Осы мекен жайды көрсеткен еді. Бауырым, сен шатасып кеп тұрсың. Мұнда тұруға болмайды. Кетіңіз. Аға, іштен сұрап көріңізші. Мен тапсырысты жеткізбей кете алмаймын. Мен саған не айтып тұрмын, ешкім жоқ деп. Шық былай. Кет дедім ғой, неге түсінбейсің? Осылай отырмаш, Қанатбек. Мен не сен? Езіліп отырсың ғой. Саған қарап менің де жұмысқа деген зауқым басып кетті. Шығып кетейін онда. Сол баяғы гүл ме? Гүл бер жағы. Қазір тәттілер беретін болған. Оның біреуі бар. Енді жүре бересің осылай, барып сөйлеспейсің де. Қырсық қой.
сөйлеспейді ол. Қырсықса, демек сен бір нәрсені дұрыс жасамай жүрсің. Жігіт сияқты шешу керек қой бар. Сәлем, қалайсыңдар? Екеуімді сұлтанымызды шақырып жатыр. Басталды. Қайтадан жұмыстың бәрін басынан бастап. Өзгертіп айтпаса болды. Жүрем, барай. Мен сағатымды көрмедім. Қайырлы күн. Назым, қош келдіңіз. Егер уақытыңыз болса, жігіттерге Ақтаудағы жобаны түсіндірсек. Әрине. Мінекей жігіттердің өзі келіп қапты. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Жігіттер, сендер жайында көптеген жақсы пікірлер естідім. Рахмет. Жайғасыңдар. Сонымен, жақын арада қандай жоспарларыңыз бар? Қолдарыңыз бос па? Егер бос болса, менің сіздерге бір өтінішім бар. Айта беріңіз. Қысқасы, Ақтау қаласынан мен жасанды жағажай салғым келіп тұр. Сәулетін сызбасын барлығын сіздерге тапсырам. Оның зауытқа қатысы жоқ па? Жоқ, бұл толығымен жаңа жоба. Келісім шарт, жалақы жағы барлығы SR компаниясы арқылы жүргізіледі. Қалай сонда? Сұлтан мырза ашқысы келіп жатқан эко-жағажай толықтай біздің өнімдерден жасалынатын болады. Егер де осы жобаны жүзеге асыратын болсаңыздар, сіздер ең алғашқы эко-жағажайдың авторы болып атанасыздар. Керемет. Иә. Өте жақсы де. Әрине. Алаша. Бірақ біздің бір талабымыз бар. Қандай талап? Иә. Қандай талап? Гүлжігіт бізбен жұмыс жасау керек. Болдым. Иә, Гүлжігіт біздің бұрынғы бас сәулетшіміз ғой. Бірге жұмыс істегенбіз. Қазір ол сіздің әкеңіздің, яғни Қайролла мырзаның компаниясында жұмыс істейді. Ол бізге өте керек. Онда бұл мәселені шеше аламыз, жігіттер. Тіпті жақсы. Гүлжігіт болса, біз дедлайннан бұрын бітіреміз бәрін. Ендеше, жігіттер, мен сендерге сендім. Ары қарай бірге жұмыс жасайық. Сеніңізге рахмет. Рахмет. Қашан бастаймыз? Зауыттың жұмыстары аяқталған соң бірден кірісе беріңіздер. Иә? Рахмет. Жақсы. Сұлтан мырза. Иә? Менің шұғыл кездесуім бар еді. Екі сағатқа барып келем. Жарай. Рахмет. Ассалаумағалейкум, Хусейн. Уағалейкум ассалам. Иә. Түнде құжаттардың арасына тап. Саған мұнда Бекинвесттің бүкіл құжаттары жүр ғой. Біздің компанияның бүкіл жылдық есебі де жүр. Міне, бізге керек осы. Нысанның бүкіл келісім шарттары бар. Солай. Қайрола, сендермен мықтап тұруға айналсайын деген екен. Енді не отырсың? Прокуратураға өткізейік. Бұл құжаттарды қалай алғанымызды ұмытпа. Мұның үстіне бұл тек көшірме ғана болмайды. Сонда түндегі әрекетіміз бекер болды ма? Жоқ. Осының бәрін Қайроллаға жеткізетін біреу бар. Ендігі жұмыс сол адамды табу керек. Алдымен осының бәрін тексеретін сенімді заңгер қажет. Және ағайды көрсек қалай? Көрек, көмектесетін шығар. Ары қарай, қандай жоспар? Сендер бұрынғыда жүре беріңдер. Ары қарай өзім айналсам. Бізге енді жиі кездесуге болмайды. Сондықтан өзім хабарласып отырамын, жігіттер.
Жақсы. Дайындалған қарамыз. Сәлем, қыздар. Қалайсыңдар? Қош келдіңіз, аға. Қош көрдік. Мә, енді қыздар бар ғой. Бәрі таң қалып жатыр. Мына екі завод керемет дейді. Риза. Рахмет, рахмет. Мынау енді жаңа келісім шарт. Бәрін өзгертіп, уақытын созып қойдым. Енді қыздар тездетіп қол қойып жіберсеңдер, мен асығыспын. Басқа да шаруаларым бар еді. Түсінбедім, аға, бұл қандай келісім шарт? Енді жұмыстарың өте ауыр, шаршайсыңдар, ұмытасыңдар. Алдында өздерің айтпадыңдар ма? Алты айдан бір жылға создыртайық деп. А, иә, иә, иә. Біз оны созбайтын болдық, аға. Күшті әзілдесіп қоясыңдар, ә? Қыздар, уақытым жоқ, мен тез-тез қойып берсеңдер сенді. Аға, тыңдаңызшы. Қысқасы, алты айға жасалынған келісім шарт қалатын болды. Өйткені смета қысқарды. Қалай сонда? Қыздар, алдында өздерің айтқандай, құжаттарын бәрін өзгертіп алып келдім. Бәрімен бір жылға деп келістім ғой. Аға, келісім шарт жоқ қой. Неге сонша асықтыңыз? Иә? Асыққанда қыздар енді босамайды олар. Ал мен сендер үшін ары-бері жүріп келдім. Қыздар, ештеңе білмеймін, созыңдар. Сарғыз, осы сен емес пе соны айтқан? Сен солай айттың ба? Айтуын айттым, енді жасын мырза ғой бір жылға созыңдар деген. Одан кейін біраз нәрсе өзгерді. Қыздар, сендер мүлде жұмыс істей алмайды екенсіңдер. Тез-тез шешіп беріңдер, болмаса мен шағымданам. Аға, біз не күнәміз бар? Мен қараптан қарап, мен белшеден қарызға батып жатырмын ғой. Кім осының бәрін істеп жатыр? Шағырыш басшылықты. Жасымызда жұмыста жоқ. Естейміз енді, ә? Қазір мен. Қазір. Тез, қыздар. Иә, қыздар. Аға, сәл күте тұрыңызшы. Алло, Жасын мырза. Туу, бұл да бір. Біздің де қолымыз бос емес. Кешіріңіз. Иә. Yeah. Назым ханым қайда? Кездесуге кеткен. А, жарайды. Бар ма? Жасын мырза бос емес, Назым ханым да орнында жоқ. Сендер әдейі істеп отырсыңдар ма? Аға, сабыр етіңіз енді. Мен қазір тағы бір рет қарап келейін, мүмкін келіп қалған шығар. Иә, хабарын айтшы. Күте тұрыңыз. Сәл күтіңіз, аға, сәл. Қазір басқалар келсін, сөйлесеміз. Кешіріңіз. Назым ханым әлі келмеді ме? Жоқ. Бірдеңе болып қалдым? Иә, ақылдасатын жұмыс бар еді. Мүмкін маған айтарсың, мен көмекте салам. Жарнама агенттігінен келген. Басшыларыңызды шақырыңыздар деп кабинеттен шықпай отыр. Жарайды, өзім сөйлесем. Жақсы. Сіз бе бастық? Иә. Султан Қайролалы, қазір сізге барлығын түсіндіріп беремін бұл жерде. Түсіндірудің еш қажеті жоқ. Султан мырза, мен есім еркін болады. Мен жаңағы BC деген жарнама агенттігіне сіздерге келіп тұрмын. Жақсы, тыңдап тұрмын. Мен тыңдап тұрғанда алдында қыздар келісім шартты бір жылға созайық деп айтып еді. Бүгін келсем болмайды деп тұр. Қайсы, қандай келісім шарт? Біз жарнама агенттігінің қызметін алты айға алған болатынбыз. Осы жерде уақыты бар. Міне. Менде де дәл сол құжатты алып келдім, бірақ тек уақыты ғана өзгерген. Енді біздің тарап уақытын созбаймыз десе де өз біледі ғой.
Жоқ, енді Сұлтан мырза өзі білгенде, мен мына барлық қала әкімдіктермен, метро басшыларымен, радиолармен бір жылға келісіп қойдым ғой. Қыздар, мен қарызға белшесіне батсын дедіңдер ме? Қандай құжат бар, сол бойынша жұмыс істейік. Ауызша келіскеніңізге біз жауап бере алмаймыз. Жоқ, енді Сұлтан мырза, мен өзіміз ғой деп сендім ғой қыздарға. Бұнара, бұлай болмайды енді. Еркін мырза, сіз менің қызметкерлеріме олай қысым жасамаңыз. Уақытын неге созылмаймыз? Бізде қаржы қысқарғанына байланысты тек 6 айға ғана келісе аламыз. Бірінші келісім шарт бойынша? Иә, осы жердегі. Көріп тұрсыз ғой, менің қызметкерлерім келісім шарт бойынша заңды түрде жұмыс істеп. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ. Қызмет құнын уақытылы төлеп отыр ғой. Иә, болыпты онда. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Қыздар, келесі жолы бұндай жағдайды ертерек ескертіңдер. Сосын, жарнама агенттігін ауыстырамыз. Жарайды. Субординация дегеннің не екенін білмейтін адамдармен біз жұмыс істей алмаймыз. Ертеңгі күні өз компаниямыздың абыройын нұқсан келеді. Жақсы, кешірім сұраймыз тағы да. Мұны көйлетін Назымға өте жарасар еді. Дана, жарайсың. Оу, дизайнер қыз. Қалайсың? Сәлем, менеджер мырза. Аида ханым келмеді ме әлі? Жоқ, ол кісіде бүгін кездесу бар екен. Сенің алғашқы көйлегің келді ме? Ой, сіз сұрама, мен айтпай қояйын. Ертең келеді. Күтіп жүрген шығарсың, ә? Өте қатты. Сен көрдің бе? Иә, маған үшті макетін көрсеткен. Жарайсың. Рахмет. Қазбек. Ау. Сенен бір нәрсе сұрауым керек болып тұр. Айта бер. Сен үй жануарларын өткізетін орталықтарды білесің бе? Ол не үшін? Үйде күшігім бар еді. Қазір оған қарайтын мүлдем уақытым жоқ. Бір жақсы кісілер алып кететін орталық өткізсем бе деп едім. Әрине қимаймын. Бірақ қазір басқа амалым болмай тұр. Егер қаласаң, сол күшікті мен алайын. Үйде үй жануарларын жақсы көретін қарындасым бар. Соған сыйлаймын. Қаласаң, көруге келіп тұр. Рас па, Қызбек? Жақсы болды ғой. Онда ертең мен заттармен бірге саған алып келейін. Жарайды. Келістік. Рахмет, Қызбек. Айтпақшына эскиздерді ала кет. Сенікі ме? Әрине. Қандай шеберсің. Рахмет. Басында нет. Назымның эскизі. Қазбек, алып кеттің ғой сен. Назым Саят қызы, сізден сұранайын деп бара жатқаным ғой. Дәрігердің қабылдауына жазылып қойып едім. Әрине, бара беріңіз. Бәрі дұрыс па? Дұрыс, иә. Бәрі дұрыс. Сол әкімшілік ғимараттың құжаты дайын емес. Мен іздеп қалмасын деген ғой, ертең дайын болсын деп білемін. Жақсы. Көздеріңіз қалайсыздар? Соңғы оқиғаларға байланысты сіздерге кіре алмай кеттім. Жақсы. Бізде бәрі жақсы, уайымдамаңыз. Жақсы, жолыңыз болсын. Сау болыңыз. Рахмет. Сәттілік. Лифт ұстай тұрыңыздаршы, қыздар. Сәлем. Сәлем, кел отыр. Қалайсың? Жақсы, рахмет. Шай, кофе? Су болса. Бірікті заңгер қаржеттебе Маңсар сені ұсынды. Түсінікті. Мына құжаттарды қарап көрші.
бір су маған американың қанысы. Менің қандай көмек? Мына құжаттар Ерден Жаппарұлының тендерлеріне тиісті екен. Істі болған үй кешеніне қаншалықты байланысы бар екен біле алмай отыр. Ол үшін заңгердің білікті болғаны маңызды емес. Өзің көріп тұрғандай бұл жай ғана көшірмелер. Қысқасы, мұны мен сен ештеңе шеше алмайсың. Білем, бірақ арасынан пайдалы бір нәрсе шығып қала ма деп ойлап едім. Оның үстіне дедлайны өзгерген құжат жоқ. Бізге маңызды сол емес. Иә. Сол құжат болса дұрыс болатын. Е, не істейсің? Білмеймін. Прокурордың берген уақытта азайып барады. Өзіңде не жоқ? Ешқандай, сол жұмыс. Бұрынғы номеріңді әлі ауыстырмағансың ба? Иә, Қазақстанда тек сол номермен жүремін. Өткенде хабарласқанда қоңырау барғанда таңғалып болдым. Фитнеске барып жүрсің ба? Иә, бос уақытымда барамын. Қасен, басқа сұрақтарың болмаса, мен кете берейін. Иә, жақсы. Осы іске байланысты хабарласып тұрсам болатын шығар. Жақсы, қолымнан келсе көмектесем. Сау бол. Өрі көсе ме? Әрде мүмкін. Балам, бірақ олардың өзеу жарасы ма, жараспай ма, соны алып табалу керек қой, білдің бе? Қалайсың ба? Енді, балам, кез келген ағашты бұдан да сұрап беруге болмайды ғой. Алдымен, құсас ағаштарды анықтап алу керек. Содан кейін, ана тамырдан алған нәр, ағаштың басындағы жемістерге қуаты жете ме, жетпей ме? Соны анықтап түсініп алу керек қой. Білдің бе? Бұлар да адам сияқты. Уатында суармасаң ренжік болады. Содан кейін жемістері де қышқыл болады. Оны білем ғой ата. Білесің. Шымпыс кетті ата. Не дейді? Шымпыстаны достарыңмен барып ойнай ғой. Олар мен қызықсыз. Неге? Әңгімелер кішкентай балаңдай сияқты. Құры! Құласпай ғой не береді? Футболшылардан жаққаны Мессиді білді. Сен құлжағым, күннеңгі ақылың толсың өсіп жатқан сияқтысың, ә? Жоқ ата. Жай ғана PlayStation-ын сағынып отырмын. Немен дейді? PlayStation-ымды бекерге әкеметтім. Құлым ау, бұл жерде сен PlayStation-ыңменде мықты неше түрлі ойындар бар. Білдің бе? Сені ә? Әттім екен? Иә. Сұмай болам. Ерасыл, ерасыл. Аны шелегіңді алмаларды сарайға апарып қойсаш. Ой, ата. Шаршақ бөттім. Өзіңіз апарыңызшы. Топ. Әбден шаршатыпсыз ғой? Барлық жұмысты өз істедім мен? Қайдағы. Қарадан қарып отырып діңгелеп жүр. Қаланың баласы ғой. Таған жарлықшын. Қаланың баласы дейсіз. Ауылдан кеткен кеш ағын емес бір? Әуелі осы ауылдағы достарымды менсің бе қалды? Бала ғой. Осы бұзықты кішкене бір. Анау-мынау жұмысқа екемдеу керек сияқты.
Өзіңізді де бір сақ теуіп дүниеге жұмсай беріңіз. Қалай болар екен ол? Қалай болады, еш жоқ. Менің балам сіздің де балаңыз. Оның үшін әкесі Саятты айтып кетті. Әке, кішкене мынаны жұмысқа жұмсап, анда мұнда үйретіңіздер. Қысылсын кішкене, ширасын деп жаңағы. Өскенше талай жұмсайсыздар ғой. Иә. Мен мынаны сарайға қойып берейін. Дұрыс, жүріңіз, тамақ дайын. Иә. Назым Саятқызы. Сізде бәрі дұрыс па? Иә, бәрі дұрыс. Шай, ойланып кетіппін. Жұмыстан бас алмайтыныңыз көрініп тұр. Тіпті үйде де дем алмайтын сияқтысыз. Енді бұл менің алғашқы жұбым болған соң кішкене уайымдайды екенсіз. Иә, дұрыс. Бірақ демалуды да ұмытпаған жөн. Миың тынықпаса, жұмысың алға баспайды. Ол да дұрыс шығар. Ал қазір боссыз ба? Иә. Ендеше былай жасайық. Екеуміз бір жерге барайық. Мен де келгелі бері жолым түспей жүрген. Қайда? Арансың білесіз. Ол жер сізге ұнайды. Келістік. О, кешіп қалдым ба, Дильфа? Сәлем ұшты ғой. Ана заводта үшінші қондырғыны қосқанбыз ғой. Соны жүріп қалдым. Енді тексеріп шықтыңыз ба, дұрыс ба? Иә, сол екен ғой кіріп шығарам. Бірақ ұзақ дайындайды екен. Шыдаймай кетіп қалдым. А, дұрыс. Шоқан Нұргүл, кіріңіздер. Кіріңіздер. Иә, біз ғой, Шөке. Ай, жүр. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Нұргүл ханым, қорытындыларды көрдік. Сіз табиғи жолмен бала көтере алмайсыз. Өкінішті әрине. Мұндай жағдай енді мұнай елдің бірінде кездесетін жағдай. Жас талғамайды. Емделем десеңіз, оған ұзақ уақыт кетеді. Бірақ одан бір нәтиже шығады деп те айта алмаймын. Бірден жоқ деген болмайтын шығар енді, Дәрігер ханым. Енді қазір 21-ші ғасыр ғой, сіздің мүмкіндік жоқ дегеніңіз қызық екен. Үміт жоқ деп те айтуға болмайды. Қаласаңыздар, мен сіздерге эко жолын ұсынайын. Иә, мен естуім бар. Ол қандай жол? Енді табиғи жолмен емес, жасанды ұрықтандыру. Қазір ол арқылы атана атанып жүрген адамдар өте көп. Және біздің елімізде жақсы деп айтса да болатын шығар, дамып келе жатыр. Иә, оған біздің мүмкіндігіміз бар ғой. Мүмкіндік бар. Сіздер эко орталығына тізімге тұрасыздар. Және де оның нәтижесі бірден шығады. Уайымдамаңыздар. Онда солай жасайық. Солай жасағандарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Ол біздің емханада емес, Эконың өзінің арнайы орталығы бар. Сонда барып тізімге тұра беріңіздер. Мен сіздердің қаласаңыздар, құжаттарыңыз дайындай берейін. Иә, жарайды. Иә. Рахмет. Уайымдамаңыз, бәрі жақсы. Рахмет. Рахмет. Жақсы. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Бәрі жақсы бол. Сәлеметсіздер ме? Айым, хабарласыпсың бағана, тыныштық па? Иә, жарнама агенттігінен келіп шу шығарып кетті. Не үшін? Өткенде сіз бір жылға созыңдар деген келісім шарт бойынша келіпті. Біз оны созбайтын болып шешіп едік қой. Содан не болды?
Қазір бәрі жақсы. Султан Қайроллаұлы келіп, бәрін шешіп кетті. Назым қайда? Назым Султан Мырзамен шығып кетті, иә. Айым, зауытта қанша құрылғы қосылды? Зауытта бүгін үшіншісін қосты. Әселге айтшы маған материалдарын тізімін алып келсін. Жарайды. Кете берейін бе? Қалайсыздар? Аңсар мырза, біз сіз айтқан сызбаларды ертең берсек бола ма? Бүгін біз Гүлжігітке бару керек едік. Гүлжігітке? Ақтаудағы жобаны бізге тапсырған ғой. Соны Гүлжігітті де қасымызға қосып алғанбыз. Оның бастығы Қайролла еді ғой. Жібереме екен? Султан мырза сөйлесіп қойдық дейді. Жақсы онда. Жақсы. 12-ден кешігеміз деп 10 түрлі жаңалық естідік. Сен қашан қосыла жүресің, Ансар? Қалай? Назыммен сөйлескенің дұрыс болар. Әдейі деген жоқ қой. Тағы бастағаны ма? Жұмысың түсейші оныңда. Жан қауын деген түсірмей болды. Жоқ, бәржіқсі. Айтпақшы, мен есіме түсті. Біздің ауылда бір жігіт үйленіп, әйел екеуі 2000 болады. Бала сап-сау. Қазір сол мектепте оқиды. Жақсы ғой, жақсы болған екен. Ертеңнен бастап емделеміз. Алматының ең мықты ауруханасына барып, ем аламыз. Ең басты еңсең түсірме, Жан. Мен сенімен бірге болам. Рахмет, шеке. Бірақ мен оған еңсем түсіп тұрған жоқ. Енді? Жұмыстан шаршап келдім. Оның үстіне кешке қандай тағам әзірлейім деп тұрсам. Ойланып келе жатырмын ба? Бүгін тамақ жасамай ақ қой. А? Бүгін тамақ жасамай ақ қой. Мен де жұмыстан шаршап келдім. Оныңды бір жерге барып тамақтанайық. Сөйтекші. Шеке салтоштардың кофеханасына барайық. Болды. Осы көшемен тура барсақ болды ғой. Оның қолы босамайтын шығар. Әй, келісіп көресің ғой. Оо, біздің бас сәулетші келе жатыр. Мынау қартайып кетті ғой. Досымызды құтқарайықшы. Қалайсың, Гүлеке? Жақсы. Мен сендерге жұмыс жаққа келмеңдер деп едім. Не болды са? Өзің босамайтындай болып жүрсің. Шаршап тұрғанымды айтып тұрсың ба? Иә. Өзім босана салуым керек еді. Не болды? Ой, Нұрекен күнде бір қылық шығарып, ананы жеймін, мынаны жеймін, түннің жарымы қарамайды уақытқа. Сыйқы сол. Жұмыстан мынау бастық. Арсандай. Ақырып тұр. Аңсар анау. Аңсар не дейді? Шай бір, әңгіме бір. Гүлеке, таза шығармашылықпен айналысың келе ме? Сол жетіспей тұр еді маған. Пианинода ойна деп тұрсың ба? Жоқ, Гүлеке, қайда пианино? Жақсы бір жоба шығып тұр. Иә. Жігіттер, міне, далада жүрсек те бір жобамен жүреміз. Жұмыста жетіп, мен уақыт жоқ. Жоқ, Гүлеке, тыңдап алшы. Қайролланың ұлы Султан Ақтаудан эко жағажай салмақшы. Сосын? Сосын соны екеумізге тапсырды. Ал біз, сен болмасаң, істемейміз деп талап қойдық. Ой, шіркін-ай. Енді екеуіңе тапсырса, екеуіңе жасай бермейсіңдер мен. Ой, Гүлеке, сен біз сағынбаған сияқтысың ғой. Не? Баяғы сол, бәріміз бірге бір жобамен, бір сызбамен жұмыс істеген кездер сағынған жоқсың ба? Сағынды? Енді Султан Қайроллымен өз сөйлесе. Не? Болды ғой. Мына кісімен ба? Еш уайымда ма? Шынмен айтып шынсыңдар. Шын деші қолыңды. Шын. Рахмет. Қашан бастаймыз? Біз зауыттың жұмысын бітірген соң.
Ой, әлі сол бар десе, е? Ой, бітіреміз, уайымдамандыр, е? Бітіреміз емес, не істеп жүрсіңдер екеуің? Күлігім? Бастығымыз ұсап айғайлап жатырмын. Жоқ, раста жігіттер ертерек соған кірісіп кететін еді қосып. Бәрін қойдырыш, қанша уақыттан бер басымыз енді қосылып тұр, соны бір атап өтейікші. Иә. Жүріндерші кеттік? Кеттік. Бірден осы атап өтейікші, атап өтейікші. Бір сағат, одан күлігімес. Олды, сұлды. Я, я, жүр. Қайда барамыз? Мен бір жақсы жер білем. Мен сен жақсы жерлерің білем мен, ше? Күшті. Несі күшті? Өткендегі жерге бармай-ақ қояйықшы, айналайын, аяқ жағында төбелесіп. Бара жатсың ғой. Шаң-шаң отыратын жерлерің. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Біз Мұхтар Сәрсенбейұлына жазылып қойған едік. Жақсы жеріміз. Сіздің анализдеріңіздің бәрі жақсы, ота күнін белгілей берсек болады. А, наркоз зиян емес пе? Ешқашан күрделі ота жасамағандықтан қорқып отыр. Біз ота барысында анестезияның жаңа әдістері мен технологияларын қолданамыз. Қорықпаңыз, сіз отадан кейін 5-10 минутта оянасыз. Тағы бір сұрағым бар еді, ота қанша уақытқа созылады? А, ол сұраққа Мұхтар Сәрсенбей жауап берді. Сәлеметсіз бе? Ота 2 сағаттан 4 сағатқа дейін созылуы мүмкін. Отадан соң ояну палатасында 1 сағаттай боласыз. Содан соң палатаға ауыстырамыз. Ол жақта сізді кешкісін тамақтандырады. Таңертең мұрныңызды танып беріп, бұйырса үйге жібереміз. Қанша уақытта қалпына келеді? 2-4 аптадан бастап, толық нәтиже 1 жылдан болады. Онда мен дайынмын. Еш уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Рахмет. Нұргүлжан, самантайларға хабарласып көріп еді. Көп болды ғой. Иә. Қарылсай ма? Иә, қарылсай. Мен де сағынып кеттім салтушты. Өздері де біліп бірдеге хабарласып айтып еді. Жақын отырыңыз кіші. О, Шоқан аға, қалайсыздар? Аман есен, жақсы, өздерің қалай, амантай? Жақсы, аманбыз, өздеріңізше. Жақсы. Әпке қуантып қойдыңыз ғой? Сағынып қалдық сендерді. Амантай, жұмыс қалай? Бизнес қалай, бизнес? Жақсы аға. Өздеріңізше. Зауыттарыңыз қашан ашылады? Бір айдан кейін ғой деймін, иә? Иә, бір айдан кейін. Сендер де келсеңдер, кездеспейміз, отырмаймыз, көп болды ғой. Иә. Бізді шақырмайтын шығар енді. Біздің ол компанияға еш қатысымыз жоқ қой. Қатысым жоқ дегеніңіз? Сендер келіңдер, екеуіңе арнап шақырып қоясың, өзім жазып беремін ғой. Иә, келіңдер. Болды аға, күтеміз. Бұйырса барамыз. Болды. Жақсы. Амандықта. Жарайды енді, бізге клиенттер келіп қалды. А, жақсы, жақсы, Салтош. Рахат елдер, а? Бизнес деген жақсы ол. Е, жақсы. Бізге де бизнес ашылсақ қой, а? Болады ашылу. Мысалы. Мысалы... Шұлық сатай. Шүкі! Не сөйлік? Шұлық жәрі айтпыңыз. Сен маған жаңбал онлайн деп едің. Сонымен, Назым ханым, өзіңіз жайында айтып отырсаңыз. Бұл салада жүргеніңізге қанша болды? Экозауыт жайында идея қайдан пайда болды? Негізгі мамандығым әлі. Бірнеше жыл бұл салада жұмыс. Бірақ студенттік кезімде эко бірлестіктерде ерікті жетекші болды. Жалпы зауыт жайлы жыл көлемінде ойлап. Енді басында бәрі арман сияқты болып көрінген. Қазір өзіңіз көріп отырсыз. Керемет. Шынымды айтайын, мен
Қазақстанда өте сирек болам. Тіпті мұнда жұмыс істеймін деген ой болмаған десе де болады. Бір күн әкем маған осы жобаны жіберді. Көр, өз бағаңды бер, кіріңді айт деп. Шынымды айтсам қатты таң қалдым. Сосын келемін деп шештім. Сонда шетелде тұрдыңыз ба? Иә, 6-шы сыныптан бастап Англияда тұрамын. Қазақ тілін қалай ұмытпағансыз? Енді менің достарымның көбісі қазақтар. Және өзім кітапта оқимын қазақша. Айтады ғой, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Дұрыс айтасыз. Түсінікті. Айтпақшы, команда өте жақсы. Маған ұнады. Иә, командада жолым болды. Маған керек жанымда болсаң мәңгі бірге. Жақсы көрем кейде түсінбесем де. Сендер күнін айды, арулар не қалайды, арулар не қалайды. Арулар не қалайды, арулар не қалайды. Сен өзімді ұнайды. Ботаникалық бақ. Менің сүйікті жерім. Әуежайдан келген соң бірден осында келем. Бұл жер маған да ұнайды. Ал керек болса. Сізбен талғамымыз бір деп ойламадым. Ендеше, кірейік. Саламатсыз ба? Сау болыңыз. Жүріңіз. Алғаш рет осы бақтың тарихы туралы естігенде қаттан қалып едім. Алматының дәл ортасында табиғи қорын сақталып қалғаны қандай керемет, е? Иә. Апам мені осында жиі алып келеді. Ол кезде әкем бизнес тенді бастаған. Шағын ғана үйде тұрамыз. Бірге қамалып отырғысы келмеген болу керек. Осы баққа таңертең кіріп, кешке бірақ шығатынбыз. Апамды еске түсіретін жалғыз жер болған соң ба? Үйге қарағанда осы жерді жақсы көремін. Өзгеріп кетті. Жаңадан отырғызылған ағаштары да көп екен. Иә. Өткен жылы жөндеу жұмыстары өткізілген. Әсе. Біраз жер өзгерді. Сәлеметсіздер мен. Сәлеметсіз бе? Бақпен таныстыру керек пе? Негізі жиі келеміз, бірақ жақсы ақпараттан бас тартпаймыз. Иә, егер қиын болмаса. Егер тұрсаңыздар, онда бақтың тарихы туралы көп білетін шығарсыздар. Енді табиғи қор екендігін білеміз. Дұрыс айтасыз. Жалпы бақтың іргетасы 1932 жылы құрылған. Ол кезде аумағы 52 гектар болатын, қазір 103 гектар. Қысқасын айтқанда, кеңес үкіметі әлемдегі барлық өсімдіктер мен ағаштарын бір тұқымын алып, осы жерде өсіріп көргісі келген еді. Мақсаттары табиғи апатын алдын алу. Шынын айтқанда, біз бұл жайында білмейді екенбіз. Иә. Ол туралы көп адам білмейді. Осы жерде 2000-ға жуық ағаштар мен өсімдіктердің таксондары бар. Әр 5 жылдықта әлемнен бір биолог келіп, осы жерде жаңағы өсімдіктердің қалай өсіп жатқанын бақылап кетеді. Онысы қызық екен, е? Сондай-ақ, әрбір отырғызылған ағаш осы жерде 10 жылдай өссе, бір адам соған жауапты. 10 жылдай оны зерттейді. Не деген еңбек жатыр десеңізші? Иә. Бізден Назым эколог. Сіздерге жаны ашитын адам болса осы кісі. Керемет. Осындай жастар барына өте қуаныштымын. Өйткені табиғаттың тақырыбы қазір өте ауқымды. Yeah. Егер біз адамдар көмектеспесек, барлығынан айырылып қалуымыз мүмкін. Иә, дұрыс айтасыз.
кир осы тақырып сіздерге қызық болса, мен сіздерді әлемдік экологтардың жиынына шақырайын. Биыл бағымызға 90 жыл болады. Әлемнің түкпір-түкпір жерінен биологтар, экологтар, зерттеушілер осы жерде бас қосады. Әрине, менің ойымша міндетті түрде келеміз. Иә. Шынымен мен сіздерге бір қызық нәрсе көрсетейін. Ар жаққа қарағанда бізде оранжерея бар. Жаңағы мен айтқан өсімдіктер өсетін жаңағы таксондар бергі жақта. Негізі бұл бақтың тарихын білеміз деп ойлап жүргенбіз. Сіздің айтқаныңызда көп. Бүгінгі тамағымыз ерекше болады. Неге? Себебі сен маған көмектесіп жатырсың. Апам айтатын, ең дәмді тамақты еркектер дайындайды деп. Жаным, сен мені олай алдамай қой, жақсы ма? Апам қашан келеміз дейді? Дүйсенбі. Той жексенбі күні екен. Панда қайда осы, көрінбей кетті. Айтпақшы, панданы Қазбекке сыйладым. Не? Қалай сыйладым? Қазбектің қарындасы күшіқ жақсы көреді екен. Соған сыйладым. Қалаған уақытында көре аламын. Дана, сенің есің дұрыс па? Ол менің саған берген сыйлығым ғой. Я, кешірші, сенің ренжетінді білгенмін. Бірақ менің басқа амалым болған жоқ. Менімен не үшін ақылдаспайсың? Жарайды. Сенімен ақылдасуым керек еді. Бірақ пандаға мүлден көңіл бөле алмай кеттім. Сен пандаға емес, маған да көңіл бөле алмай кеттің. Кеше түнде кеш келдім. Әдепте қайда жүрсің, кім мен болдың? Сұраушы едің, қазір бәрібір сияқты. Солай ма? Кеше сен кеш келдің бе? Ал сен білмей қалдың, ә? Енді жұмыстан шаршап келіп, ерте ұйықта қалыппын. Бір күні мен де сыйлай салып жүрмін. Жаным, сені ешкімге ешқашан бермеймін. Қашан пісіп тамақ? Қарным ашты. Дайын болып қалды. Ашты бола берсін ба? Ашты бола берсін ба? Сұлтан маған ұнады. Жақсы кісі. Данияр екеуімізге Ақтаудағы жобасын берді. Күшті құттықтаймын. Қыздардың да мәселесін шешіп берген бұл. Маржанның басы кетті. Бәрің бастарың кеткен сияқты? Жоға. Шетелде оқыған болмаса бұл, кәдімгідей жүр. Айым ше? Айым білмеймін, мен оны көрмеймін ол. Кеңседе болмайды, жүретті жүретті. Сонда да үлгермейттер. Данияр ұсыныс жасады ма? Жасаған жоқ. Қорқып жүр ғой. Айым да қарсы емес. Данияр айтады, жоқ десе не деймін, жоқ десе не деймін деп қорқып. Әсел, айлық қашан түседі? 25-і деген.
кешірші мені. Қатты қызғанып кеттім сен. Алда гүл бар, құлпынай бар. Өзің түсінесің ғой. Қатты жақсы көретін білесің ғой. Сен де мені кешірші. Ана кездегі құлпынайды қыздармен бірге тапсырысып берді. Оны ары ғой Қанатбекті жындығылан деп ойна. Соңыз намай жүрім ақын. Сен де оғын намайсын ойында ма? Әсел? Үйлен екші. Шынмен де жақсы демалыс болды. Мойында танығып қалып, ертеңгі жұмысты жақсы атқаратын сияқтымыз. Иә. Yeah. Анда-санда енді бірге баттырайық. Жақсы. Сұлтан мырза, қайырлы түн. Ертеңге дейін. Назым. Кеңседен тыс уақытта жай ғана сұлтан десең, бір жағынан қатты үлкен емес. Екінші жағынан маған да жақсы дос керек. Жақсы, сұлтан. Қайырлы түн. Кімнен қате, кім жақсы, кімді болмайды бір.